Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Менің есімім Жантөрина Нұрбергенова. Мен сізге молекулярлық физика ағылшын тілінде молекулярлық физика пәнінен оқушысымын. Ең басты біздің бүгінгі тақырыбымыз statistical and thermodynamical methods, experimental laws of ideal gas, Клаперон-Менделеев equation. Енді молекулалық физикада біз газ не екенін соған көшейік. Characteristics of a gas. Gases assume the shape and the volume of a container. Газдар бұл агрегаттық күйдің бірі, ол ыдыстың көлемін және пішінін алады. Gases are the most compressible of all the states of matter. Бүкіл агрегаттық күйлердің ішіне газдар сығылмалы болып келеді. Gases will evenly and when confined to the same container. Газдар бір-бірмен араласалады. Бір ыдыстың ішіне салынғанда газдар араласалады. Енді айта кететін болсақ, gases have lower densities than liquids or solids. Басқа орталарға, басқа агрегаттық күйлерге қарағанда, газдардың тығыздығы ең төмен. Енді мында қайталап кететін сөздер, shape, пішін, volume, көлем, compressible, сығылмалы, мәтті, материя, контейнер, ыдыс, density. Бұл терминді сіздер. Let's look on the presentation. Here you see the particles. Particles бөлшек. Here is at high temperature and low pressure. Here is at low temperature and high pressure. Temperature – температура. Pressure – қысым. Мына презентацияның сол жағында жоғары температурада және төмен қысымда. Көріп тұрсыздар ғой, тығыздық өте төмен, молекулалардың қозғалысының жылдамдығы өте үлкен. Бұл жоғары температура, төмен қысым. Енді төмен температура, үлкен қысым. Мұнда тығыздық үлкен және молекулалардың қозғалуы баяу. Енді идеал газ анықтамасына көшейін. What about ideal gas? Ideal gas has next characteristics. The volume of the molecule is insignificant when compared to the volume of its container. Молекуланың көлемі ыдыстың көлеміне қарағанда ескерілмейді. Insignificant. Маңызды емес. All collisions are elastic. Collision – соқтығысу. Механика курсынан білесіңдер. Elastic – серпінді. No forces of attraction exist between the molecules. Молекулалардың арасында тартылу күштері болмайды. Attraction – тартылу. Historical perspective. What about historical perspective? Тарихи шулу. It is the easiest state to understand for the purposes of general chemistry. There is a simple mathematical equation for the general description. Газдар ең оңай материя зерттеу үшін. Оның теңдеулері де оңай.
The study of gases and its results formed the primary experimental evidence for our belief that matter is made of our particles. Matter is not continuous. Measurable properties of a gas are mass, moles, m, pressure, p, volume, v, temperature, k. Газдардың негізгі сипаттамалары ол масса, моль, яғни зат мөлшері, оның белгіленуі n. Мысалы, қазақша физикада біз ню деп белгілейміз, ағылшынша физикада өздеріңіз білесіздер, белгіленудің бәрі ағылшын әріппен. Мысалы, қазақша физикада біз ню, ню деген әріптерді қолданамыз, грек әріптерді. Ағылшын тіліндегі физикада әріптердің бәрі ағылшынша. Pressure, қысым, P. Volume, көлем, V. Temperature, T. Температура. Негізгі газдардың негізгі үш сипаттамасы бұл. Pressure, volume, temperature. Units of pressure and their relationships are 1 atmosphere, 760 millimeters of hydrargon tube, or equal 764, or 101.3 kilopascal, or 14.7 C, or 29.22 inches of hydrargon. Бұл жерде қысымның өлшем бірліктері берілген. Қысымның білесіздер тор, атмосфера, сынап бағаны. Енді бір атмосфера дегеніміз бұл 760 миллиметр сынап бағасына тең. Немесе бұл 760 тор, немесе бұл 101.3 килопаскаль, немесе 101.300 паскаль. Бұл қалыпты қысым. Қалыпты қысым қандай дегенде, сіздер жаңаға жуықтап алғанда, оның 5-ші дәрежесіндегі паскаль, немесе бір атмосфера, немесе сынап бағанымен 760 миллиметр деп айтасыздар. Is a measure of the average kinetic energy of translation of the gas molecules. And what about the right part of the figure? Objects in thermal equilibrium have the same temperature. What about equilibrium? Тепе-теңдік. Тепе-теңдік, жылулық тепе-теңдіктегі нысандар температуралары бірдей болады. Мысалы, мынау газ. Газға бізде белгілі бір ыдыс салынған. Уақыт өте, олар тепе-теңдікке келеді. Яғни тепе-теңдік дегеніміз олардың температуралары бірдей болады. Яғни оларды objects in equilibrium, not simple equilibrium, thermal equilibrium, mechanical equilibrium. Мысалы, механикалық тепе-теңдік деген, егер дененің жылдамдығы бір қалыпты немесе нөлге тең болса. А thermal equilibrium, термиялық тепе-теңдік дегеніміз, егер екі дененің температурасы бірдей болса, онда олар термиялық тепе-теңдік немесе жылулық тепе-теңдік деп те айтамыз. Temperature is a scalar quantity. Температура скалярлы шама. Ол не туралы айтады? Скалярлы дегеніміз оның мәні бар, бірақ бағыты жоқ. Температураның он бағыты, температураның теріс бағыты деп айта алмаймыз. Оны біз координат жүйесіне сала алмаймыз. Мысалы, жылдамдық болса, минус V, плюс V, себебі координат бойымен болса, онда ол, оның бағыты плюс болады. Координаттан кері болса, онда минус болады. Температура туралы біз олай айта алмаймыз. Оның тек мәні бар. Енді мына мысалға айтып келетін болсақ, абсолют ноль. Ол немен сипатталады? Ол қайдан алынған?
мысалы сіздер білесіздер, не ғұрлым температура көп болады, то ғұрлым бізде жылдамдық, бөлшектердің жылдамдығы көп болады. Мысалы ол газға қатысты. Егер қатты денені алатын болсақ, қатты дененің бөлшектері белгілі бір орында бекітіліп тұрады. Бірақ температура оларға әсер етеді. Олар белгілі орында бекітіліп тұрса да бөлшектер, олар өз тепе-теңдік жағдайынан тербелісті жасап тұрады. Неғұрлым температура көп болады, тегі тербелістің жиілігі артады, амплитудасы артады. Температура аз болған сайын жиілігі азаяды, температура жаңағы амплитудасы да азаяды. Абсолют ноль деген ол не температура? Абсолют ноль деген ол абсолют қозғалыссыздық температурасы. Яғни абсолют ноль температурасында қатты дененің кристалдық тор төбелерінде бекітілген бөлшектер де тербелмей қалады. Олар қатып қалады былай айтқанда. Бұл теориялық абсолют ноль. Табиғатта абсолют нольге әлі жетпеген. Кейінірек біз жаңағы термодинамиканың заңын оқимыз. Қазір табиғатта 0,05 келвин, 0,0005 дегендерге жеткен, бірақ абсолют нольге әлі жетпеген. Ғалымдар сонымен жұмыс жасап жатыр. Енді мына суретте сіздерге температураның түрлі нысандардың температуралары берілген. Мысалы қарап отырсаңдар, мына сол жақтан бастайтын болса, -272 бұл гелийдің балқу температурасы деп, сұйыққа айналу температурасы. -269 Цельсий бұл гелийдің қайнау температурасы. -218 melting point of oxygen. Оттегінің сұйыққа айналу температурасы. Boiling point of oxygen -183. Boiling қайнау, melting балқу, немесе сұйыққа айналу. Melting point of mercury -39°C. The lowest man-made temperature achieved in 2003. То есть ең адамзат қол жеткізген ең төмен температура бұл -270. Мына көрініп тұрсыздерде. Енді -216 Цельсий бұл coldest planet in the solar system, Uranus. Уран жаңағы күн жүйесіндегі ең салқын планета. -216 Цельсий. -184 Celsius, average temperature on the dark side of the moon. Жаңағы луна айдың қараңғы жағының орташа температурасы. -220 surface temperature of quasar. -173 the surface of Mercury at night. -89 lowest recorded air temperature on Earth, Antarctica, July 21, 1983. Жердегі ең төмен тіркелген температура -89 Цельсий. Бұл 83 жылы Антарктикада тіркелген. Осындай мына суретті қарасаңдар, әлде осындай температураларды көрмегеніңіз болады. Суреттерде the volume of a gas is directly proportional to the number of molecules of a gas at the same TFP. One mole of any gas occupies the same volume for a given TFP and contains the same number of particles, atoms, molecules.
газдың көлемі зат мөлшеріне және бір температурадағы және қысымдағы зат мөлшеріне тәуелді. Енді кез келген газдың бір мөлінде хелиум, оксиген бірдей молекула саны болады. Енді оны сіздер білсең, Авогадро саны деп аталады. 6 көбейтілген 10-ның 23-ші дәрежесі. Бұл Авогадро саны. Авогадро саны нені білдіреді десеңдер, бұл кез келген газдың қалыпты жағдайдағы бір мольдағы молекула саны. Қалыпты жағдай. Normal temperature, normal pressure. Normal volume. Normal temperature minus 273. Енді normal pressure 10^5 degree Pascal, 1 atmosphere. Ideal gas equation. You see, PV equal nRT. What is it? P, pressure. V, volume. N, moles of gas, зат мөлшері. R, ideal gas constant, универсал газ тұрақтысы. Мында бізде басқа өлшем біліктен берілген, негізі өздеріңізді мектептен білесіз, 8.131. T, it is average. Мынау бізде идеал газдың басқа теңдеуі. P equal rho RT. What is it rho? It is density, тығыздық. Pressure, қысым. Газ constant, универсал газ тұрақтысы. Temperature, температура. Бұл сізде тығыздық пен қысымның арасындағы тіке байланыс. Direct relationship between density and pressure. And here you see the gas laws. For example, first P1V1 const, it is a Boyle-Mariotte. V1 pure T1, it is Gay-Lussac, and the P1 to T1, it is Charles. First, it is at constant temperature, тұрақты температурада. Here is at constant pressure, тұрақты қысымда. Here is at constant volume, тұрақты көлемде. Мында бізде өзгереді. Boyle's law, for a fixed amount of gas and constant PV, it is constant. Charles' law, at constant pressure, the volume is linearly proportional to temperature. V, pure T, constant. Бұл нені білдіреді? Көлем өссе, температура да өссе. Ал Boyle-Mariotte заңында наоборот. Көлем өссе, қысым азаяды. И Гей-Люссак law, temperature increases, pressure increases. Дальтон's law, the sum of the partial pressures of the gases in a mixture, the total pressure, P1, PB, PC. Partial pressure, бұл Дальтон заңы, парциалдық қысым. Парциалдық қысым дегеніз, мысалы, газдың қосындысы болса, кислород, мысалы, оксиген, хелиум, partial pressure дегеніз, егер мысалы, сутегі өзі басқа газсыз сол көлемді алып тұрса, оның қысымы қандай болады? Сол парциалдық қысым деп аталады. Авогадро's law. For a fixed pressure and temperature, the volume of the gas directly proportional to the number of moles of gas. Ideal gas. Ideal gas несін жаңа заңын оқыдыңдар. Бұл негізгі бұл заңдылықтары өздеріңіз оқып шығасыз, бұл қайталанады. Boyle-Mariotte. Мынау негізгі балдар суреттер, есептер. Енді қазір есептерге көшеміз. Бұл слайдты беретерді өздеріңіз жасыздар. If you have some questions, you directly write me to phone or to the system universe.